әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Рүстем Қайыртайұлы, айтыскер ақын. Менің әкем де, шешем де кезіндегі қазақтың қара шаңырағы, қазақ ұлттық Абай атындағы Каспийде филология факультетінде бір курста, бір группада оқыған адамдар. Енді ол кісілер тағдыр қосқан. Екеуі де бірінші жылы оқуға түсе алмай, кеңес одағы кезінде ғой. Екінші жылы екеуі де оқуға түсіп, сол жерде бірінші курста танысқаннан енді кейін естідік қой, енді есейген кезде өмірге бірге қадам басқан адамдар. Ол кісілер бірінші курс оқып жүрген кезде Қарагөз Сырым деген жаңа спектакльді ойнаған. Сонда әкем Сырымды, шешем Қарагөзді ойнаған. Мен өмірге әкешем студент кезінде келген плавой тұңғышымын. Менің атымды Сырым деп қоймақшы болған, Қарагөз Сырым деп. Сол жаңағы студенттік театрда танысқан дейін. Кейіннен бір ағамыз әкемнің досы қоймай жүріп, Рүстем деп қоямын деп, Рүстем деп қойған менің атымды. Енді әкешім қазақ тілі әдебиетінің мұғалімдері, қазір міне 40 жылдай болды. Екеуі бір отауда, бір мектепте қызмет атқарады. Әкем мектептің мүдірі Семейде, Шығыс Қазақстанда, Ақсуат ауданында, Үштөбе деген ауылда. Енді бір қасиетін ерекше бағалайтын әкемнің, ешқашан біреудің сыртынан бір ғайбат айтып, біреуді мақтамайтын да, даттамайтын да. Енді жақсы нәрселерін айтып отырады, бірақ бір адамның кемшілігін айтып, кекету, мұқату деген нәрсені әкеміздің аузынан естімеппіз. Біз керісінше бала болып біреудің артынан сықылықтап, біреудің бір қызығын айтып отырсақ, біз тиіп тастайтын. Тамақ ішіп отырған кезде де, әкеміз отырған кезде ләм лим деген дауыс жоқ, тезірек тамағымызды ішеміз. Әкеміз бізден бұрын ішіп тұрып кетсе, барып тағы бір кең тыныс алып, тамақты еркін отырып ішеміз. Сондай бір алдында құрдай жолғалап, әлі күнге дейін телефонмен сөйлессек те, дастархан басында отырсақ та, әкемізден қаймығып отырамыз. Ол енді ар жағында қорқу емес, ар жағында әкеге деген үлкен құрмет жатқан сияқты. Өйткені кейде ойлаймын, мен қорқамыз ба содан, неден деп ойлаймыз ғой. Сөйтсек, ол әкемізге деген сыйластық, арада белгілі бір шекара болу керек. Кейбір ата-аналар мысалы баланы еркін өсіреді, тым еркін өсіреді, өзінің құрдасындай сөйлестіреді. Енді оның белгілі бір шекарасы болу керек деп ойлаймын. Тым еркінсітіп жіберуге де болмайды. Ойына келген сөзді айтқызып, енді әзілің жараса атаңмен ойна деген қазақтың сөзі, бірақ әзілім жараса дегенде енді әкемен ойна беруге болмайды. Ал енді анамыз салмақты, өте салиқалы адам, аты Айжан, шешемнің аты. Нағыз менің әкем өнер адамы болған, айтыскер болған, сол кісінің суығына тоңып, ыстығына күйіп жүрген. Өйткені енді әкеміз көбіне айтыстарға кетіп қалады. Үйде әжеміз болды, енесі болды. Бұрынғы енді әжелердің мінезін білесіздер. Нағыз келінді ашсалығанда, жұмса жұдырғанда, соның бәріне төзіп, бағып, қағып. Кейбір әжеміздің, болмаса әкеміздің, ағайын туыстардың артық кеткен сөзін бізге қанып қосып айтып отырады. Ол сенің әкең, одан жақсы адам жоқ, ол сенің туысың деп. Сол салиқалылығы, салмақтылығы, бар, бар деп аспайтынын, жоқ деп саспайтынын, қуанғанда да, қиналғанда да өмірде де бір қалыпты. Мына теңіз тып-тыныш болып жатқанмен, оның астында алай-дүлей ағыс болып жатады. Ол кісінің ішінде де алай-дүлей көңіл бар. Менен бір нәрсе есіме түсіп отыр, менен үйдің плавой тұңғышымын, менен кейін үш інім бар, бір қарындасым бар. Біз бәріміз осы өнер жолындағы өнер жанұясы деп айта аламыз. Менен кейінгі інім журналист, ақын, оның да кітабы шыққан, Ринат Қайыртай. Онан кейінгі інім Едіге деген інім, театр әртісі, Жүргенов академиясын бітірген. Онан кейінгі інім Манас Қайыртай. Ол да кітабы шыққан, жазба, айтыскер ақын. Қазір 31-ші арнада, информбюрода журналист. Кенже қарындасым да екі шет тілі дейін филология факультетінде, ол да осы енді бір саладағы адамдарымыз. Әке шешеміз өзі біз ес білгелі осы бағыт беріп келе жатыр. Жалпы әкеміз, мен таңғаламын,
әкеге қарап ұл өсір деген ұядан не көрсе соны ұшқанда соны іледі деген қазақтың қалтқысыз айтқан сөзі. Мен қазір кітап оқысам да газет оқысам да әкем не оқыды мен соны оқитынмын. Әкем газет оқыды ма, қазақ әдебиетін оқыса, ол жауап кеткені артынан мен оқимын. Әкем бір кітап оқи ма, не кітап оқып отырғанын көремін бала кезде. Ол жұмысқа кетіп қалғанда тура сол кітапты ашып мен оқимын. Қазір де кітапханаға барсам да әкем оқыған газеттер маған қызық. Әкем оқыған, мысалы әкем сүйікті жазушылар бар, ол кісілер мен сүйікті жазушым болып кеткен. Таңғаламын мен. Әкем мысалы қоғамға деген сараптама жасаса, мен де сол кісінің ыңғайына қарап сараптама жасаймын. Мен бұл енді өмірдегі біздің бағытымыз, айналып-айналып дегенде шабытымыз деп айта аламыз. Өнер жанұясы деп, өнерлі жанұя деп енді біз әспеттеп жатады. Сол ата-анамызға біріншіден ұстаз жолында жүргеннен кейін ба енді тәлімді, тәрбиені біз оқысын деп, жақсы кейсін деп емес, жақсы нәрсе оқысын, жақсы нәрсе білсін деген нәрсеге көп баса назар аударған. Біз енді қазір ойлап қарасам, ата-ананың қадірін балалы болғанда ғана білесің деген. Мен енді өзім 30-ға келіп отау құрдым. Енді мысалы кішкентай бөбек күтіп жүрген жағдайымыз бар ғой енді. Сол кезде біздің жалпы денемізге жан бітіп, анамыздың құрсағына түскеннен бастап, біз ата-анамызға жаңағы қарыздар екенбіз. Қиындық екенбіз. Біздің жаңағы аман-есен дүниеге келуіміз, сол дүниеге келмей тұрып олардың 9 ай алаңдағаны, онан кейін сенің жалпы денсаулығыңның жақсы болуы, онан кейін қадам басуың, мектепке баруың, біз оны бала кезімізде сезінбейді екенбіз, ол қалыпты құбылыс. Ал енді ол кісілер біздің әр қадамымызды бақылап отырады екен. Әр сәтіміз, әр минутымыз ол кісілердің бақылауында. Біз енді бірақ олар бүйтіп бақылайды деп ойламайды екенбіз. Біз жаңа жүре салдық, келе салдық, өзіміз оқыдық, білім алдық, киімімізді кидік деп ойлайды екенбіз. Көп жайды олаймыз. Бүкіл осы есімізді жиып, етегімізді жапқанымызға дейін, қазіргі міне сәтімізге дейін ол ата-аналарымыздың толық бақылауында. Сәл қиындық бола ма, бізден аса қиналатын ата-анамыз. Сәл қуаныш бола ма, тарыдай, таудай ғып үлкейтіп, соң жүрегіне қуанышқа болатын да ол ата-анамыз. Енді бұл енді кейіннен міне 30-дан асып барып соған біліп жатырмыз, ойлап қарасаң, ал енді біз 15-20 жасымызда өзіміз ойнақтап жүрдік. Әшейін тура бәрін өзіміз істедік. Бәрін өзіміз реттеген сияқты бір адамның мені қалыптасып, шын мәнінде ол бүкіл біздің жақсы болуымыз, дұрыс жолда жүруіміз бұл ата-ананың еңбегі. Қап қызыл енді еңбек, қап қызыл деген қап қызыл бейнет. Онан кейін ата-ана жалпы жаман болсын демейді ғой. Кез келген ата-ана, бірақ өзінің шамасы арқы жеткенінше, сана сезімі жеткенінше тәрбие береді. Мысалы, ата-ана балаға тәрбие берген кезде өзінің 40-50 жылдық өмір жолының алған сабақтарына қарап тәрбие береді. Өзі қателескен нәрсені, балам қателеспесе екен дейді. Мысалы, жаңадан мына цивилизациямен келіп жатқан қауіп-қатерлер бар ғой. Соны да ата-ана алдын ала сезіп, балаға жаңағы компьютерге не орнатқандай, программа орнатқандай, баланың санасына сіңіріп тастау керек. Жаңағы бала адасып кетпеу үшін ата-ана алдын ала қоғамды ойланып, не қауіп-қатер болуы мүмкін, соңынан баланы жаңағы әптен қабырғасы қатқанша сол сіңіріп тастау керек. Ал кейде сол балалардың адасып жатуы бір нәрсеге жол беруі, қазір мысалы ең бірінші нәрсе азартты ойындар деген ең бір қиын болып тұр ғой. Көп балалар осыдан былайша айтқанда бір ой сұрап жүр. Кеудесі қуыс болып қалды осы нәрсе. Ол енді мына кезіндегі заманда ондай бола қоймаған ғой. Қазір мына дамыған заман неше түрлі ойындар бар, неше түрлі ұтыстың түрлері бар да, ата-аналар сол жағынан. Ендігі ата-аналар жалпы балаларын содан тәрбиелейді деп ойлаймын. Ал біздің ата-аналарымыз бұндайды көрмегеннен кейін, біздің жаңа ата-анамыз тұрқылас адамдар осы жағынан қателік жіберіп жатқан жайы бар. Біз енді бәріміз оқу бітіріп жан жаққа кеттік, енді ата-анамыз ауылда, ол кісілерден жалғыз қалдырып кетуге ыңғайсыз деп бір ішіміздегі ініміз шешім қабылдап үйленген інім Ринат деген інім. Келіншегімін ата-анамыздың қолында. Енді анаңды шапарып мектепке шарқылап апарсаң да бір күндік қана ақ үсті дейді ғой. Біз енді қарызынан құтылуымыз мүмкін емес, бірақ қарызымнан құтылуға адам тырысу керек барынша. Біз енді ауылымызбен біз тұратын Алматының екі ортасы 1000 шақырым. Бір қандай бір мүмкіндік болады, бір апталық демалыс па, әлде бір ағайын туысың тойы ма, соны сылтауратып тұр.
ауылға безіп кеткіміз келіп тұрады ғой қазір. Кейде ойлайсың, осы қалада не істеп жүрмін деп ойлаймыз. Бір тірлікте тұрлау жоқ, бір байлап тұрған ештеңе жоқ, бірақ әйтеуір өмірдің заңдылығы сол ұяңнан алыста болу керек сияқты болып тұрасың. Бірақ енді қандай мүмкіндік бар, ауылға барғымыз келіп тұрады. Хабарласу жағына келсек, бір шыр еткен бір хабарласу біз үшін ешқандай маңызы болмағанмен, ол ата-ана үшін үлкен рух, үлкен қуаныш сыйлайтын дүние. Сонда шамамыз келген сайын анамызға жылы сөз айту, қолпаш айту, оның бәрі кішкене сырқаттанып жүрген жағдайдың өзінде сен айтқан бір екі жылы сөзіңнен. Одан кейін енді ата-анаға үлкен қарызды қайтару деген мен ойлаймын, ер азамат үшін. Ата-анаңа өзіңнің ортаңа сай, үйдегі үрдіске сай, жақсы бір иманды, ибалы қызға үйленіп, ата-анаға жақсы келін сыйлау. Ер азаматтың ата-ана алдында бір парызы. Өйткені сенің емес ата-ана келіннің қас қабағына қарайды. Сондықтан келіні мысалы ашық жарқын болса, көңілі түзу болып жаңағы келгенде құрақ ұшып, құрдай жорғалап қызмет етсе, ата-ана үшін ол да бір үлкен күш, қуат, жаңағы жүрегіне шуақ беретін, ағызға энергия беретін. Сол деп ойлаймын. Бізге қарағанда жаңа келіндерінің жақсы болуы, одан кейін бізден біз арқылы өмірге келетін немерелерінің жақсы болуы, солардың дұрыс болып өсуі, сол ата-ананың айналып келгенде қарызын қайтару. Сен өзіңнен кейін солардың ұрпағын жалғастыратын болғаннан кейін біздің де санамызда тұрған сол жақсы тәрбие десек, атасына атаң сияқтысың деп айтсақ, қыз бала болса сен әжең сияқтысың деп айтсақ, сол сөздердің бәрі ол біз үшін бір жай бір ауыздан шығатын сөз болғанмен, ол кісілерге нағыз рух беретін, күш беретін дүние осы. Енді ана жайлы, әке жайлы, енді жатар кезде кәлимаңды айтқандағыдай, жатар кезде жалпы Алладан ата-ананың амандығын тілеу, қалыпты үрдіс болу керек. Ана жайлы енді көбірек айтамыз ғой, әкемізге қарағанда. Әкенің қадірі жездеде деп айтады қазақ. Ана жайлы айта бер, өйткені кез келген ауырлық бірінші ананың жүрегіне түседі. Әкенің арқасына түсуі мүмкін ауырлық, бірақ ананың жүрегіне түседі. Сондықтан бір жыр жаза қалсақ, өлең жаза қалсақ, біз бірінші әке бөріктің намысы бір деп әкеміз емес, анамыз жайлы жазуға тырысамыз. Бір шығарма жазсақ та, бір кішігірім проза жазсақ та. Сонда қазақтың өзінің ана жайлы мақалдары көп қой, бірақ ана жайлы бір қатты тебіреніске, толқынысқа түскен кезде сонда бір мақал мәтел шықты. Мың күндік майданнан бір күндік толғақ ауыр деген мысалы мәтелді мен ешқандай кітаптан оқыған жоқпын, өзім жүрегімнен шыққан мақал мәтел. Соны бір өлеңге арқау етіп, мысалы анама өлең шығарған. Мәңгілік саған төгіп өтер нұрын, арналсын аналарға шекер жырым. Алыстан келген кезде алдыменен анаңның бетінен сүй көкем күнім. Ол сенің әкеңді де сыйлағаның ана болмай туып ет әкеңді. Ешбір еркек ешқашан жасай алмас аналардың дәл мына екерлігін. Біріншісі басқа елге келін бол, балдай сіңіп білдіртпей бөтендігін. Екіншісі адамнан адам шығу, толқып күтіп толғақтың жетер күнін. Бір күн үйге қонбаса еркек байғұс, мүсәбір боп сезеді өтер күнін. Білмейміз ғой мың күндік майданыңнан бір күндік толғақ қиын екендігін. Алладан кейін өзі адамның жүрегінде ата-ана тұру керек қой. Бәріміз енді жоқтан бар жасайтын Алла, бардан жоқтан жасайтын Алла. Бірақ сол бар жасауға себепші біздің ата-анамыз. Жалт еткен сәуле, жарқ еткен бір жақсылық болса да, адам осы ата-анасының себепші екенін білу керек. Жүректегі иман да, көңілдегі бір үлкен шығармашылық күш қуат та, сол ата-ананың саған деген махаббаты арқылы, сол кісілердің дұғасы арқылы, сол кісілердің Алладан шын жүрекпен сенің амандығыңды тілегенің арқасында аман жүрміз деп ойлаймын. Біз өйткені өзіміз жастыққа салынамыз, біздің кейбір түні мысалы кәлимен айтпай ұйықтай салуымыз мүмкін, шаршап кеп құлай салуымыз мүмкін. Бірақ ата-ана қанша қиналып келсе де, қанша көз жұмып шаршап бара жатса да, бірінші балаларын Аллаға аманаттайды. Біз кейбір жағдайда мүмкін көлік апатына түсіп қалуымыз мүмкін болуы мүмкін, болмаса бір жерден құлап қалуымыз мүмкін болуы мүмкін. Бірақ сол нәрселерді біздің ата-аналарымыздың бізге деген тілегі, дұғасы сондай қауіп-қатерден сақтап тұратын анық. Ол енді анық нәрсе деп ойлаймын.